ел мен елді жер мен жерді байланыстыратын күре тамыр ол жол соңғы жылдары республикалық жолдармен қатар обыстық және аудандық мәндегі жөнделіп жатқан жолдар көп олардың ішінде облыс орталығына шалғай жатқан мойынқұм ауданындағы ауылдардың көшелері де назардан тыс қалған емес шалғайдағы елді мекендегі жаңарып жаңғырып жатқан жолдың жайын тілшіміз бақытжан айтып берсін облыс орталығынан шеткері жатқанымен мойын ауданындағы елді мекендер де соңғы кезде еңселерін тіктеп келеді әлеуметтік нысандар жұмыс істеп тұр көшелер жарқпен қамтамасыз етіліп жолдарына дейін асфальтталып жатыр мәселен біз барған айдарлы ауылында биыл облыстық бюджеттен 112 миллион теңге бөлінсе ол толық егерліп, жөндеу жүргізген 5 көше пайдалануға ендігі қалған екі көше асфальтталып отын кіргізу үшін газ құбырлары да бізде өзі тоғыз көше болса соның жетеуі түгілдей асфальттанды енді екі көшеміз бар асфальттанетын оған жобалық құжаттары дайындалған келесі жылы бітеді деп отырмыз сонымен қатар жиырма үшінші жылы уже шу ауданынан газ тартылса ең бірінші ауыл біздің айдарлы ауыл кіріп отыр газға сонымен жиырма төртінші жылдары газ келеді деп ауыл тұрғындары күтіліп отыр Бұйыл мойын құм ауданы бойынша 15 көшені жөндеуге 371 миллион теңге қарастырылса қазіргі таңға дейін 10 көше толық асфальтталып үлгеріліпті қалған көшелер жыл аяғына дейін тапсырылуы тиіс сонымен қатар ауыл елбесек бесігі бағдарламасы мойын құм ауылында 9 шығанақта 8, 8 және бейназар ауылында 3 көше орташа жөндеуден өтсе бұл жұмыстар келер жылы жалғасын табатын болады екі мың жиырма үш жиырма бесінші жылдарға облыстық тиісті мен аудан әкімі арасында бекітілген даму жоспары бар даму жоспары бойынша аудандық маңызы бар жүз елу сегіз де екі шақырым автомоль жолының екі мың жиырма бесінші жылға дейін екі жүз жиырма төртте төрт шақырымы орташа жөндеуден өтеді оған барлығы жалпы көлемде төртте үш төрт миллиард үш жүз миллион теңгеге бюджеттік өтінім берілді қазір уақытта жысықалар әзірленуде. Елді мекен көшелеріне келетін болсақ, 23-25 жылдар аралығында 59 шақырым елді мекен көшелері орташы жөндеуден өтеді. Оған жалпы көлемінде 2-5 миллиард денгеге бюджетті көтінің берілді жалпы 2025 жылға дейін мойынқұм ауылында аудандық маңызы бар және ауыл ішіндегі көше жолдарының барлығы толық жөндеуден өтіп бітеді сонымен қатар жарықтандыру мәселесі де жүз қамтылады дейді аудан атқамінерлері бақытжан қанат Бақтылы айқын ақпарат